Біздер өзімізге ұнайтын адамды қиялымызбен құрастырып аламыз да, сосын ол адамды таппай жүреміз. Мұхтар Мағауин дәл осыны қалай керемет суреттеп жазған, қазір сіздерге оқып берейін. «Көкмұнар» романында бұл. Мүмкін, осының бәрі түсім шығар. Түске ұқсас қой. Қаншама жыл іздеген, бейнесін ойша сызып, талай таңды ұйқысыз атырған арманым қасымда келе жатыр, қасымда. Сен екен деп талай қызға қол создым. Алданғанымды тез байқаушы ем, тез суыушы ем. Мен жыламады деймісің? Опық жеп емес, қызғаныш не күйік қасіретінен емес, қиялым туғызған бейненің жақындап қасыма келгенде, сағымдай бұлдырап барып, тұманға сіңіп ғайып болатынынан, асыл дегенімнің арзан шығатынынан бір емес, әлденеше рет алданғанмын. Мен сені өмірде жоқ деп ойлай бастаған ем. Мен сені өмірде жоқ деп ойлай бастаған ем. Қалай керемет жазған, иә? Бұл кітап маған өте қатты ұнап жатыр.